Көкпек ауылында су тасқыннан қаза тапқандардың жақындарына 1 миллион теңгеден өтемақы төленеді. Бүгін жергілікті шенеуніктер осындай ақпарат таратты. Одан бөлек баспаналарынан айырылған тұрғындарға да жаңадан үй салынбақ. Қазір оқиға орнында сарбаздар мен еріктілер тегін көмек көрсетіп жүр. Я только открыла глаза, вода уже начала подниматься сюда. Выбили окно, вылазили. Светлана Евтющенко ауылдың астан кестен шығарған су тасқыннан кейін әлде есін жия алмай жүр. Тасқын жүріп өткенде кішілін ағызып әкетіпті. Абырой болғанда періштесі қаққан бала тірі қалған. Енді міне үйдің шатырында күнелтіп жатыр. Будем жить, будем. Мы живы, главное. Тасқыннан зардап шеккен ауылдың өзге тұрғындары да жағдай оңалады деп сеніп отыр. Бастысы тірі қалдық. Соған да тәубе дейді ауылдықтар. Құжаттарды ала салып, шатырға шығып үлгердік те, сонда отырдық. Мал мүліктің бәрі суға кетті. Тірі қалғанымызға шүкір дейміз. Бәрі жақсы болады деп сенеміз енді. Приехали помочь всем жителям этого села. Қазір ауылда 200-ден астам ерікті жас зардап шеккендерге тегін көмек көрсетуде. Студенттермен мерзімді әскери борышын өтеп жатқан сарбаздардан құралған белсенділер бірнеше күн бойы қирандыларды шығаруға көмектеспек. Апат айтып келмейді деді ғой. Сол себептен жерде біз барлығымыз қазір жастар жиналып, адамдарға қиын сәтте көмектесіп отырмыз. Әрбір өзіміздің кішкентай болсын көмегіміз баршаға мына жерде тұрған адамдардың барлығына үлкен көмек деп санаймын. Арнайы құрылған штабқа жан жақтан жөнелтілген жылу толассыз келуде. Тұрғындарды алаңдатқан сұрақтарға осындағы мамандар да жауап беріп отыр. Билік басындағылар болса, бірде бір адамның жағдайы елеусіз қалмайды деп сендіруде. Жить нормально, уютно. Ал мына қарияның баспанасын тасқын су шайып шаңырағы ортасына түсіпті. Енді төрт немересімен бірге училищенің жатақханасын паналауда. Бірақ мұның бәрі уақытша дейді әкімдіктегілер. Тұрғын үйдің иесімен жаңағындай келісіледі деп ойлаймын. Егер де ол компенсациясын алғысы келсе, сол белгіленген жаңағы көлемінде компенсация беру мүмкіндігі қарастырылады. Немесе сол шаршы метр көлемде тұрғын үй жаңағындай салынып беріледі. Жергілікті билік қираған баспаналармен қатар көлік пен мал мүліктің де өтемі болады деп отыр. Аптаның соңына дейін келген шығынды есептеп, кімге қанша төлейтінімізді нақтылаймыз дейді шенеуніктер. Талғат Уәли, Руслан Адырыс, Еркеулан Тойболдин, 7-ші арна, Қарағанды облысы.